Ассалому алейкум. 27 қараша күні Ақштың Голливуд қаласындағы Семинолия Hard Rock Hotel and Casino үлкен залында кәсіпқой бокс кеші өтеді. Тура осында қазақстандық кәсіпқой боксшы олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов өзінің 10-шы кездесуін өткізеді. Жеңіліс көрмеген қазақтың бұл жолғы қарсыласы жартылай орта салмақтағы WBA Super, IBF және IBO белбеулерінің экс-егері намибиялық Джулиус Индонга болмақ. Бұл кездесу сәуір айында өтуі тиіс болған, алайда пандемияға байланса кейінге шегерілді. Дәл қазір біз осы боксшы туралы азды кем ақпарат бергіміз келіп отыр. Сонымен Джулиус Индонга, экс-әлем чемпионы. Еншісінде 23 жеңіс, оның 12-сі нокаутпен және 2 ғана жеңілісі бар. Жасы 37-де. Ол көптеген боксшылар секілді әуесқой бокстан спорттық жолын бастаған. Намибия олимпиадалық құрамасының сапында 2008 жылғы олимпиадалық ойындарға қатысқан. Бірақ Бейжіңдегі ойындарда бірінші айналымнан аса алмаған. Сосын келесі жылы, яғни 2019 жылы кәсіпқой боксқа ауысады. Бірінші жекпе-жегінде жерлесі Пухамба Мандуманы ұпай санымен жеңеді. 7-ші жекпе-жегінде Намибия чемпион атанады, ал 2012 жылы өткен 11-ші сынында WBO бойынша Африка чемпиондық белбеуінен шілейді. Алғашқы 20 кездесуін тек Африкада Намибияда өткізіп келді. Сосын 2016 жылдың 3-ші желтоқсаны күні ол бірінші рет өз елінен тыс жерде бокстасты. Бұл Мәскеуде өткен сын болатын. Сын болғанда да сол кездегі бірінші жартылай орта салмақтың IBF және IBO чемпионы ресейлік Эдуард Трояновскийдің белбеуін ерікті қорғауы еді. Трояновскийге жемтік ретінде сол кезде ешкімге танымал емес Индонга таңдалды. Әрине кездесу басталмас бұрын Джулиус айқын аутсайдер болып саналды. Және ресейлік оны жоспар бойынша нокаутпен ұтуы қажет еді. Алайда бәрі орыстар ойлағандай болмады. Бірінші раундтың 40 секундында Индонга қарсыласты екінің астынан ұрып терең нокаутқа жібереді. Осылайша ол тамаша жеңіске жетіп, Намибиядан шыққан 4-ші әлем чемпионы атанды. Осыдан кейін танымалдыққа ие болған ол 2017 жылы белгілі британ былғары қолғап шебері Рики Барнспен белбеуді біріктірер кездесу өткізді. Мұнда WBA, IBF және IBO белбеулері сарапқа салынады. Индонга кездесу басталғаннан ақ басымдыққа ие болып, 12 раунд бойы өз мықтылығына күмән келтіртпейді. Және төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңіске жетіп, енді 3 ұйымның чемпионы атанып шыға келеді. Әрине, мұншама белбеуі бар боксшы енді назардан тыс қалмаса анық. Енді оны сол кездегі танып келе жатқан Теренс Кроуфорд жекпе-жекке шақырады. Бұл да белбеу біріктірер кездесу болатын. Жекпе-жекті Теренс асықпай бастайды. Ал 2-ші раундтың соңғы минутында ол Индонганы нокдаунға жібереді. 3-ші раундта ол Джулиусты денеден ұрып нокаутқа жібереді. Сол қолмен жасалған бауырға тиген хук Индонганы қатардан шығарды. Жеңіліске қарамастан намибиялық тағы да чемпиондық кездесу алады. Бұл 2018 жыл болатын. Қарсыласы Реджис Прогрейс пен ол WBC-дің вакантты болып тұрған уақытша чемпиондық белбеуіне таласады. Бірақ бұл сында сәтсіз болады. Бірінші раундта бір рет нокдаун алған Индонга, екінші раундта 3 рет құлап тұрады. Нәтижесінде техникалық нокаутпен ұтылады. Десе де ол 2019 жылы өткізген соңғы сында Карл Тавиус Джонс Джонсонды ұтты. Енді міне оның келесі қарсыласы Данияр болғалы тұр. Бұл әрине Елеусіновке оңай кездесу болмайды, бірақ амбициясы аспанмен шектескен Данияр Индонганы қиналмай өтеді деген сенім бар. Ал енді аздап ММА тақырыбына ат басын бұрайық. UFC жауынгері Дамир Исмагуловтың есімі соңғы кездері жиі аталып жүр. Ол жақындағына алматылық Дартим командасымен келісім шартқа отырды. Бұл атақты қазақстандық миллиардер Болат Өтемұратовтың ұлы Алидар Өтемұратов жақында құрған клуб. Және Дамир қазір жарақатынан толықтай айығып, дайындық жұмыстарына кірісіп кетті. Осы бір сәтті сәтпен тұспа-тұс мұхиттың арғы бетінен де жақсы жаңалық жетті. UFC-дің жеңіл салмақтағы жауынгерлері рейтингінде 9-шы сатын иеленіп тұрған бразилиялық файтер Диего Феррейра жақында Instagram парақшасында тікелей эфир өткізіп, жанкүйерлер сұрақтарына жауап берген еді. Сұрақ қоюшылардың бірі UFC-дегі рекорды 3-0 болып тұрған Исмагуловпен кездесу өткізуге қалай қарайсың деп бразилиялықтан сұрайды. Ал ол: «Мен дайымын, әрбір сәтте шығамын» деп жауап берді. Осы сөзді қазір әлемдік бақ, әсіресе қазақстандық блогерлер іліп алып кетті. Қазір жан-жақтан UFC-дің әлеуметтік желідегі парақшаларына кездесу ұйымдастырыңдар деп шабуылдар қаптады. Демек осын орын алуы әбден мүмкін. Феррейра өзінің соңғы сынында жеңіл салмақтың экс-чемпионы Энтони Петтисті сенім тұтты. Ал оның алдында Диего ресейлік топ жауынгерлер Рустам Хабилов пен Майрбек Тайсумовтарды да сенімді жеңген болатын. Соңғы рет ол жеңіл салмақтағы екінші номер Дастин Порьеден ғана ұтылып қалды.
Феррера қазір 6 жеңістен тұратын сериямен келе жатыр. Бейне материалына сал лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып осы шығарылымда WhatsApp, Facebook, Instagram және VK-дан таратуды да ұмытпағайсыздар. Айтпақшы, біздің Insta парақшамызға да жазыла кетіңіз. Сілтемесі бірінші коммент тілініп тұр. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Батырларымыздың жеңісті жорықтары молынан болғай.